Чайныды или басылымы Қытай көсемі Си Цзиньпиннің жоғарада еуро турнеге шығатыны туралы жазады. Бұл сапар қытайлықтармен біріккен Еуропа арасындағы сауда-экономикалық байланыстардың қарқыны күшеуіне жаңа серпін береді деп күтілуде. Еуроодақпен арадағы сауда байланысы Қытай статистикасының дерегіне сүйенсек 2013 жылы 559 миллиард долларға жеткен. Еуроодақ ондаған жыл бойы Қытайдың сауда әріптесі бола білсе, Қытай соңғы 11 жылда еуроодақтың екінші ірі сауда әріптесіне айналды. Басылым статистика мәліметтерінен осындай деректер келтіріпті. Си жолдасының еуро сапары бұрын соңды болмаған нәрсе деп жазады қытайлық басылымдар. Сапарын Нидерландыдан бастайтын Қытай басшысы бұл өлкеде 1972 жылдан бері болмапты. Ал Франция мен алыс-берістің нығайғанына жарты ғасыр өтіпті. Германияда жүргізілер келіссөздер екі жақты қарым-қатынасты әртараптандыруды қамтиды. Ал сапарының соңғы нүктесі еуроодақтың астанасы Брюссельде қытайлық мейман еуроодақпен орнатқан қарым-қатынасына байланысты соңғы сөзін айтпақ. Еуропаға сапары барысында Қытай Халық Республикасы төрағасы Си Цзиньпин өңдеу өнеркәсібі, қаржы, энергетика мен мәдени құндылықтарға қатысты біраз келісімдерге қол қояды. Сарапшылардың ойынша, бұл сапар болашақта тараптар арасындағы өзара қарым-қатынастың беки түсуінің алғышарты болмақ деп түйіндейді China Daily. Ал белді басылым Foreign Policy журналы Қытайдағы басқа бұқаралық ақпарат құралдары туралы жазыпты. Мақала авторы ақпарат құралдарының жаңа түрлеріне қатер төніп тұрғандығын жазады. Автордың түсіндіруінше, мемлекеттік баспасөз бен телевидениеге қатаң бақылау жүргізіліп, цензура күшейген қазіргі кезде қолданушылар үшін жедел, толымды әрі нақты ақпарат беретін қосымшаға сұраныс жоғары. WeChat қазіргі көптеген тұтынушылар үшін өзара ақпарат алмасу құралына айналды. Олардың бір-біріне не айтқанын бөтен ешкім біле алмайды. Ал бұл ғаламторды бақылауға алып, жаңалықтарды бұғаулаған Қытай билігі үшін тиімсіз болары анық. Осылайша WeChat дербес бұқаралық ақпарат құралдары арасында ақпарат алмасу құралы ретінде қолданылады. Бұл жаңа қосымша мемлекеттен қаржыландырылатын ақпарат құралдары мен цензураны мойындай бермейді деген басылым жаңа трендтің қыры мен сырын егжей-тегжейлі түсіндіреді. Дегенмен мұндай қосымшалардың ғұмыры ұзаққа созылмайды. Бүгінде құзырлы органдардың құрығына ілінген WeChat қызметі тоқтатылды. Қалай дегенмен де, ендігі күнде мұндай тыйымдардың күші ұзаққа созылмайды. Болашақта ғаламтор мен оның аудиториясы осы сипаттағы түрлі қосымшаларды ойлап тауып, жауап қайтаратыны анық деп ескертеді Foreign Policy. Ал француздық Huffington Post басылымы әлемді тағы бір өзгерістің күтіп тұрғандығы туралы әңгімелейді. Яғни сланец газын өндіруге белсене кіріскен ақштың бұл әрекеті әлемдік экономика үшін елеусіз болмай қалмайды. Алып сланец кеніштерін игерудің арқасында ақштағы қазіргі газ бағасы Еуропадан 4 есеге арзан. Қуат көзі ретінде ғана емес, мұнай химиясы өнеркәсібі саласында да кеңінен қолданылатын арзан газ америкалық өнеркәсіптің бәсекеге қабілеттілігі мен орнықтылығын арттыра түсуде. Осындай жолмен арзандаған пластик көптеген өндіріс ұшақтарын қайтадан ақшта ашуға мүмкіндік береді. Осылайша сланец газын өндірісінің артуы мен Құрама Штаттарда 600 мыңға тарта жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда деп жазады басылым. Осылайша ақш үшін энергетикалық тәуелсіздік жақын болашақта шешіліп қойылғандай, бірақ мұндай жетістік Еуропа үшін әлі алыс. Бұл өлкедегі жағдайға сланец өндірісі де әсер ете алмайды. Бар мәселе Еуропаның басты энергетикалық әріптесі саналатын Ресейге байланысты. Мәскеу қуат тасымалы тарифтерін қайта қарастыру туралы мәселені көтергеннен кейін ғана еуроодақ елдері алаңдаушылық таныта бастады деп жазады Huffington Post. Вашингтондағы Смитсондық университеттің ресми журналы Смитсониан әлемде адамзат баласынан басқа тіршіліктің бар жоғы туралы жазыпты. Астрофизик Джереми Дрейк жер шарынан басқа жерде тіршілік бары туралы мәселенің бүгінде өзекті еместігіне сенімді. Енді ғалымдар көптің көкейінде жүрген тірлік иелерінің қашан табыларына қызығушылық танытуда. Биолог, эколог, палеонтолог, астрофизиктер мен өзге де ғылым саласы өкілдерінің басын қосқан Дрейк ғарыштағы өмір туралы конференция ұйымдастырды. Саларалық басқосу кезінде ол: «Біз оттегінің белгісі бар ғаламшарды кезіктіруіміз мүмкін, ал бұл ондағы алғашқы бактериялар түрінде тірлік белгісінің бар жоғынан хабар береді» деп мәлімдеді. Ғалым мұндай ғылыми жаңалықтың әсері қандай болатынын айтудан тартынып отыр. Дегенмен адамзат баласы үшін мұның ғаламдық сипатта болуы мүмкін екендігін жоққа шығармайды, дейді журнал.